Менің туған жерім, менің ауылым. Бұл жер мен үшін өте қымбат. Себебі мен осы жерде дүниеге келіп, осы жерде өстім. Менің балалық шағым осы ауылмен, оның табиғатымен тығыз байланысты. Ауылдың әрбір жері маған таныс, әрбір бұрышы ерекше естеліктерге толы. Осында жүргенде адам өзін еркін сезінеді. Себебі айнала кең, тыныш және таза. Қаладағыдай шу жоқ, тек табиғаттың өз дыбыстары ғана естіледі. Бұл менің жаным тыныштық табатын орным. Біздің ауылдың табиғаты өте әдемі және ерекше. Мұнда ауа өте таза, дем алғанда өзіңді жеңіл сезінесің. Айналада кең дала жатыр. Көз жетпейтін жерге дейін созылып жатқан жазық адамға ерекше әсер береді. Осылай табиғатта өмір сүру үлкен бақыт деп ойлаймын. Себебі біз табиғатпен бірге өмір сүріп, оның сұлулығын күн сайын көре аламыз. Бұл бізге күш береді және көңілімізді көтереді. Ауылымыздың жанынан Есіл өзені ағып өтеді. Бұл өзен біздің ауылдың ең маңызды табиғи байлықтарының бірі. Өзеннің суы таза, әрі мөлдір. Кейде күн сәулесі түскенде су беті жарқырап, өте әдемі көрінеді. Өзеннің жағасында отырып, табиғатты тамашалау адамға ерекше әсер береді. Сол кезде адам барлық уайымын ұмытып, тек табиғаттың әсемдігін сезінеді. Өзен тек әдемілік қана емес, ол адамдар үшін демалатын орын. Ауыл тұрғындары бос уақытында өзеннің жағасына барып, таза ауада демалады. Балалар сол жерде ойнап, суға түседі, ал үлкендер тынығып, табиғатпен уақыт өткізеді. Осылай сәттер адамдарды бір-біріне жақындастырып, туған жерге деген сүйіспеншілікті арттырады. Біздің ауылда табиғат пен адам әрқашан бірге. Адамдар табиғатты құрметтеп, оны қорғауға тырысады. Себебі біз табиғаттың бізге қаншалықты маңызды екенін түсінеміз. Егер табиғат таза болса, біздің өмірімізде жақсы болады. Сондықтан әр адам өз жерін таза ұстауы керек. Туған жер әр адам үшін ерекше орын. Бұл жерге біздің естеліктеріміз, біздің өткеніміз бар. Әр адам өз туған жерін жақсы көру керек, себебі ол біздің үйіміз. Ауылдың табиғаты бізге тек әдемілік қана емес, сонымен қатар тыныштық пен бақыт сыйлайды. Біздің ауыл біздің мақтанышымыз. Біз өз жерімізді жақсы көреміз және оны әрқашан қорғаймыз. Себебі туған жерімізді қорғау ол біздің міндетіміз. Оны келесі ұрпаққа сау жеткізу ол біздің міндетіміз. Біз өз ауылымызды мақтан тұтамыз. Оның табиғаты біз үшін ең әдемі, ең ерекше. Біз осы жерде өмір сүріп жатқанымызға қуаныштымыз. Туған жер әрқашан жүрегімізде ерекше орын алады. Біздің ауылдың табиғаты біздің байлығымыз.